саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі номері 15-ші дәріс тақырыбы. Жалпы білім беретін орта мектепте кванттық физика бөлімін оқыту әдістемесі. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші қарастыратын сұрағымыз кванттық физика бөлімінің маңызы. Екінші сұрағымыз кванттық физика бөлімінің оқытудың ерекшеліктері. Үшінші сұрағымыз сыртқы фотоэффект заңдарын оқыту әдістемесі. Кванттық механика микробөлшектердің қозғалысын және күйін сипаттайтын микроэлементтің өзіне тән қасиеттерін және заңдылықтарын қарастыратын физикалық теория. Кванттық механиканың әдістері кванттық электроникада, қатты денелер физикасында және қазіргі кездегі химияда кең қолданыс тапқан. Сонымен қатар оны атом ядросының құрылысын және элементар бөлшектердің қасиеттерін қарастыратын жоғарғы энергия физикасында кеңінен оқып үйренеді. Қатты денелердің кванттық теориясының жетістіктері негізінде алдын ала қасиеттері белгілі материалдардың магниттік, шала өткізгіштік, асқын өткізгіштік, лазерлер, ядролық реакторлардың жасалуын есепке түсірудің өзі жеткілікті. Кванттық физика, классикалық физикаға қарағанда танып білудің жоғарғы деңгейі болып табылады. Бұл көптеген классикалық көзқарастарға шектеу қойды. Сондықтан да 21-ші ғасырда мектептегі физика бөлімінде кванттық физиканың элементтері оқытылу керек. Әйтпесе, мектеп оқушыларының физикадан алған білімдері 19-20-ші ғасырдағы деңгейде қалып қояды. Оқушылардың айналамыздағы әлемдегі заттардың құрылысы мен қасиеттер жайлы білімі толық емес және қазіргі кездегі түсінікке сәйкес келмейді. Әйтсе де кванттық физиканы орта мектептің физика курсына енгізу әдістемелік жағынан күрделі мәселе. Себебі кванттық нысаналардың бөлшек толқын көрнекілігі аз. Математикалық есептеулер күрделі. Бастапқы идеялары әдеттегіден тыс және кванттық физиканың ұғымдарын енгізуде қиындық тудырады. Сондықтан да кванттық физиканы мектеп бөліміне абайлап енгізу қажет. Жалпы орта білім беретін мектептің жаңа бағдарламасында кванттық физика материалдарына назар аударылды. Онда екі тақырыптың мазмұны жаңартылып, яғни кванттық физика жеке бөлім болды. Атомның құрылысы және квант туралы түсінік сапалық деңгейде болса да, негізгі мектептің физика бөліміне енгізілді. Осы жаңа бөлімнің негізгі танымдық мақсаты оқушылардың микроәлемінің өзіне тән заңдылықтарымен таныстыру және негізгі мектепте басталған заттың құрылысы туралы көзқарасты қалыптастыруды аяқтау. Осы айтылған мәселелерді қалай шешуге болатынын қарастырайық. Атом физикасы, атом ядросының физикасы және элементар бөлшектер жарық кванттары бөлімінде оқушылар жарық бұл электромагниттік толқын, яғни оның толқындық қасиеттері интерференция, дифракция қасиеттері бар деп келген болатын. Енді жарықтың кванттық қасиеттерімен және жарық квант фотондарымен танысады. Фотонның энергиясы кез келген мәнін қабылданбайтын, оның дискретті екенін және энергияның жиіліктерге қалай үлестірілуі бойынша Планк тұрақтысының көбейтінісіне тәуелді екенін біледі. Жарықтың корпускулық қасиеті затпен әсерлескен кезінде фотоэффект, фотохимиялық реакцияларды және тағы басқа фотонның энергиясы көп болған кезде анық та жақсы байқалады. Комптон эффектісі жарық фотондарының импульсы, энергиясы, массасы болатын дәлелдеді. Мұғалім атом құрылысының бор жасаған теориясына сүйеніп, электрондар да белгілі бір энергияға тәуелді және олардың кванталатынын түсіндіреді. Осы бөлімде корпускулық және толқындық қасиет тек қана жарық кванттарына ғана емес, элементар бөлшектердің барлығына тән екеніне назар аударылады. Заттың және жарық бөлшегінің толқындық корпускулық дуализмдік, яғни екі жақтылық қасиетін таныстырып, түсіндіру сапалық түрде Шредингер теңдеуін қолданбай, микробөлшектердің өзгеше қозғалысы арқылы әрбір элементар бөлшектердің қозғалысы бағытты ықтималдық заңдылығымен сипатталады. Оның импульсін және қатаң түрде белгілі бір координатасын көрсетуге болмайды. Траектория ұғымы өз мағынасынан айырылады. Оқушылар микроәлемдегі аймақта қолданылатын ықтималдық заңдылығын мен радиоактивтілік ыдырау заңын оқып үйренген кезінде әрбір атомның ыдырауы кездейсоқ құбылыс, яғни әрбір атом немесе элементар бөлшек үшін оның негізгі сипаттамасы ретінде орташа өмір сүру уақытын көрсетуге болады. Осылайша оқушыларды микроәлемде қолданылатын өзгеше заңдылықтар, ол яғни бөлшектердің толқындық корпускулық, яғни дуализмдік қасиеттерімен
олардың күйінің дискреттілігімен, шамалардың дискреттілігі, яғни энергия мысалы негізінде заңдардың ықтималдық сипаттамасы арқылы бірте-бірте таныстырады. Бөлімнің екінші танымдық мақсаты осы кездегі зат құрылысымен таныстыру. Кванттық физикада зат құрылысын енді жаңа қарқыннан бастап біледі. Негізгі бөлімде заттың құрылысын тек қана молекулалық деңгейде, яғни молекулокинетикалық теория негізінде газдарды сандық түрде, ал сұйықтар мен қатты денелерді сапалық түрде қарастырады. Оқушылар физиканың негізгі бөлімінде атомның құрылысы туралы, яғни электр тоғын және денелердің электрлену құбылысын түсінуге қажетті алғашқы мағлұматтарды алады. Енді олар атомның резерпорт бор жасаған құрылысымен, одан кейін бөлшектердің дуализмдік қасиетімен танысып, қазіргі кездегі атом құрылысы туралы түсінік алады. Осы бөлімде ядроның құрылысын және қасиетін қарастырады. Ядроның құрылысы протондар мен нейтрондардан тұратын, байланыс энергиясы, массасы, меншікті байланыс энергиясы 9 атығы, өлшем бірлігі мағлұматтардан алынады. Бөлімнің ең соңында элементар бөлшектер және олардың қасиеттері мен сипаттамалары классификациясымен танысады. Зат құрылысындағы олардың ролі және өзара әсерлесудегі бір-біріне айналуларын оқып біледі. Ядролық физика туралы бірқатар мәліметтер енді негізгі физика бөлімінде беріледі. Кванттық физика бөлімі политехникалық білім беруде де маңызды мәселелер шешеді. Оқушылар оны оқып үйренгенде фотоэлементтердің құрылысымен және жұмыс істеу принциптерімен, олардың не техникада қолданылуымен, спектрлік талдаудың физикалық негізімен, ядролық реактордың жұмысымен және ядролық энергияның бейбіт мақсатта пайдаланумен, радиоактивтілік изотоптардың өндірісте, ауыл шаруашылығында, ғылымда, медицинада қолданылумен танысады. Мұғалім осы бөлімді оқыту үрдісінде оқушыларда әлемге деген ғылыми көзқарасты қалыптастыруды аяқтауы керек. Оны қалыптастыру үшін оқушыларды сезім мүшелері арқылы тікелей қабылдауға болмайтын элементар бөлшектердің өмірде бар екеніне сендіру маңызды. Оқушылардың элементар бөлшектермен танысуы материяның таусылмайтынын, материалдық нысаналардың және олардың қасиеттері көп жақты екенін, элементар бөлшектердің қарапайым емес, олардың қасиеттері көп және олар бір-біріне түрлене алатынына көз жеткізеді. Физиканың философиямен байланысын осы бөлімде көрсетуге болады. Жарықтың және элементар бөлшектердің дуализмдік қасиеттері, элементар бөлшектердің бір-біріне айнала алуы, материалдық әлемнің біртұтастығын ашады. Ол барлық ядролық үрдістердің негізгі сақталу заңына бағынуы, қозғалыс пен материяның жоғалып кетпейтініне және жоқтан пайда болмайтын принципіне көрнекі мысал болады. Микроәлемнің сапалық өзіндік заңдары, заңдылықтардың ықтималдық сипаты, бөлшектердің дискреттілік күйі, траекторияның болмауы және тағы басқа. Сан өзгерісінің сапа өзгерісіне асу заңының көрнекілігі болады. Кванттық заңдылықтардың ықтималдық сипаты құбылыстардың өзара байланысын тереңірек ашады. Яғни қажеттілік пен кездейсоқтылықты осы бөлімде сол сияқты микроәлемді танып білуде идеал үлгінің рөлі және оларды қолданудың шекарасы қарастырылады. Үлгілеу арқылы атомның және ядроның құрылысынан атомнан жарықтың шығу механизмін қарастырғанда ядроның бөлінуін түсіндіргенде қолданады. Физиканың басты бөлімдері сияқты бұл бөлімде де траекторияның, практиканың және эксперименттің өзара байланысын және танып білу үрдісіндегі тәжірибенің рөлі қандай екеніне көп көңіл бөлінеді. Теория одан шығатын салдар экспериментте дәлелденетін шекараға дейін қолданылады. Эксперименттік фактілердің қарама қайшылығы оның нақтылануымен немесе жаңа теорияның пайда болуымен аяқталады. Мысалы, оқушыларға жарықтың шағылу, сыну, интерференция мен дифракция, поляризация құбылыстарын теориялық негізінде оның толқындық табиғатын ескере отырып түсіндіреді. Бірақ та жарықтың толқындық теориясы фотоэффекті заңдылықтарын түсіндіре алмады. Оны түсіндіру жарықтың кванттық теориясының пайда болуымен аяқталды. Физикалық теориялардың ішіндегі кең ауқымды теория болып табылады. Себебі ол классикалық физикаға қарағанда үлкен ауқымды көлемдегі физикалық құбылыстарды толық түсіндіріп бере алады.
Кванттық физика классикалық физикадағы түсініктердің абсолютті емес екенін тағайындады. Олардың неге макроскопиялық денелер үшін ғана дұрыс екенін көрсетті. Бірақ та кванттық физика классикалық физиканы жоққа шығармайды. Тек оның қолданылатын аймағын шектейді. Макроденелерге арналған классикалық механиканың және электродинамиканың заңдары тұрақты болып табылады. Одан бастап, шекті жағдайларда кванттық физика қорытындылары классикалық физика нәтижелерімен сәйкес келеді. Үлкен кванттық сандарды қарағанда, енді ол өздіксіз болып, дискреттілігі байқалмайды. Мектептің физика бөлімінің соңғы тараулары оқушыларды тәрбиелеуде және дамытуда үлкен мүмкіндіктерге ие болды. Оқушылардың ойлау қабілеттерін дамытуда жүйелеу, салыстыру және классификация сияқты тәсілдер кең қолданылады. Мысалы, оларға сұйықтың қасиетімен атом ядросын салыстыруды тапсырған пайдалы. Олардың ортақ қасиетін табудан оқушылар ядроның тамшы үлгісін жақсы түсінеді. Фотонның қасиетін басқа да элементар бөлшектермен салыстыру, ядролық күштерді гравитациялық және электромагниттік күштермен салыстыруды ұсынуға болады. Осы салыстырудың қорытындыларын жүйеге түсіріп, жалпылау кестелерінде көрсетуге болады. Тақырыпты оқып біткенде, заттың құрылысы туралы барлық алған білімдерін топтап жалпылауға жет. Оқушылардың өзіндік жұмысын ұйымдастыруға үлкен мүмкіндіктер береді. Мысалға, тараудың материалдары менделеевтің периодтық жүйесін пайдаланып, әркім өзінше әртүрлі элементтердің ядросының құрамын, массалар ақауын, байланыс энергиясын, меншікті байланыс энергиясын және тағы басқаларды анықтауға тапсырма беруге болады. Кванттық физиканың дамуына көптеген ғалымдар үлес қосты, яғни Резерфорд, Бор, Кюри, мына жерде Ландау барлығы мысал ретінде келтіріліп тұр. Кванттық физиканы оқытудың ерекшеліктеріне тоқталатын болсақ, осы бөлімде оқытудың ерекшеліктері ондағы материалдарды оқып үйренуге байланысты. Кванттық физиканы мектеп курсының соңында оқиды және алғаш рет сандық түрде оқып үйретіледі. Мектеп физика бөлімінің қандай да бөлімде оқушылар бөлшектердің дуализмдік қасиеттерімен, заттың және өрістің дискреттілігімен, энергияның дискреттілігімен, атом ядросының қасиетімен, элементар бөлшектермен практика жүзінде танысқан жоқ. Тек қана атомның және ядроның құрылысымен ғана негізгі мектепте танысқан болатын. Осы жағдайлар мұғалім мен оқушыларға материалды терең және нақты меңгерту үшін өзіндік жұмысын ұйымдастыруды жоспарлы түрде жүргізу керек. Дидактикалық материалдарды қолдану үшін түсіндірілетін материалдарға байланысты бекітуге есептер шығару, зертханалық жұмыстар жасау кезінде алдын ала ойластырылған жоспар қажет. Бөлімнің материалдарын меңгеру және түсіну үшін ядроның өлшемі, оның тығыздығы, де Бройль толқынының ұзындығы, байланыс энергиясын есептеудің маңызы зор. Қазіргі кезде мектеп оқушыларының көбінде микрокалькулятор мен электрондық есептеуіш машиналар бар. Сондықтан да бұл есептеулерге уақыт көп кетпейді және еш қиындық туғызбайды. Әрі олардың нәтижелері көптеген жағдайларда сенім туғызады. Кванттық физиканың мазмұнының ерекшелігі оны оқыту әдістемесіне де әсер етеді. Оқушылар осы бөлімде микроәлемнің қасиеттері мен заңдылықтарына байланысты классикалық физикада қалыптасқан көзқарастарға қайшы келетін материалдармен танысады. Мектеп оқушыларынан осы бөлімнің материалдарын меңгеру үшін өте жоғары абстракциялы ойлауды, сонымен бірге диалектикалық ойлауды қажет етеді. Толқын мен бөлшектің үзіктілік пен үздіксіздік қарама-қайшылығын диалектикалық материализм тұрғысынан қарастырады. Сондықтан да мұғалім осы бөлімнің материалдарын қарастырғанда философиядан алған білімдеріне көбірек сүйенеді. Диалектикалық нақты жағдайларда болады, ал басқа жағдайларда болмайды. Және метафизикалық не болады, не болмайды тұрғыдан түсінудің қарама-қарсылығына топтауға жет. Мұнда теріске шығару дегеніміз ол ескінің құртылуы, жойылуы, әрі сонымен бірге оның орнына жаңа құбылыстың тууы. Сондықтан да жарық бір жағдайда толқындық қасиеті, екінші жағдайда бөлшектердің алғаны ретінде қарастырылады. Кванттық физиканы оқып үйренгенде микроәлемнің заңдарының өзгешелігін және парадокс екенін айтудың қажеті жоқ. Бұл оқушылардың материалды меңгеруіне септігін тигізбейді. Әрі оларды одан әрі шатастырады. Микроәлемнің ерекше заңдарын аша отырып, олардың классикалық физика заңдарынан айырмашылығын ескеріп, табиғатын танып біледі.
Кванттық физиканы түсіну үшін оқыту үрдісінде көрнекі құралдарды көптеп пайдаланған жөн. Мұнда эксперименттер басқа көптеген сызбалар, графиктер, бөлшектердің суреттегі плакаттарды, диапозитивтерді көптен қолданған пайдалы. Сыртқы фотоэффект заңдарын оқыту әдістемесіне тоқталатын болсақ, фотоэффект кванттық теорияның соның ішінде жарықтың кванттық теориясын жасауға негіз болған құбылыс. Сондықтан да кванттық физиканы оқытудың басында фотоэффект құрылысына көп көңіл бөлінеді. Негізгі мектепте жылулық сәулелену және фотоэффекттің заңдылықтарын қарастыра отырып, жарық кванттары туралы ұғым енгізіледі. Фотоэффект құбылысы және оның заңдары кванттық теорияның пайда болуынан бұрын эксперимент жүзінде тағайындалған. Фотоэффект оның заңдылықтары физиканың даму тарихында алатын орны ерекше. Фотоэффект құбылысын ең алғаш рет 1887 жылы неміс физигі герц, яғни кернеу көзіне қосылған электрондарға ультракүлгін сәулесін түсірсе, ол төменгі кернеуде де разрядталғанын байқады, бірақ оны түсіндіре алмады. Москва университетінің профессоры Столетов осы құбылысты тереңірек зерттеп, 1888 жылы заттың бетіне түсірілген жарық әсерінен теріс зарядталған бөлшектердің ұшып шығуымен түсіндірді. Фотоэффект құбылысын зерттеу жарықтың кванттық қасиетін ашып қойған жоқ, жалпы кванттық теорияны жасауға жол ашты. Сондықтан да қазіргі кездегі бағдарламаға сәйкес мектептің 9 сыныбында фотоэффект құбылысы сапалық түрде түсіндіріліп, Эйнштейннің формуласы арқылы беріледі. Қоғамдық гуманитарлық мектепте фотоэффект құбылысы қайтадан қарастырылып, жарықтың кванттық теориясы және оның дамуы оқытылады. Жаратылыстануының математика бағдарлы мектебінде фотоэффект құбылысына 6 сағат бөлініп толық қарастырылады. Столетовтың фотоэффект заңдылықтарын оқып үйренуге арналған қондырғысы арқылы фототоктың кернеуге байланысын, интенсивтілігін және сәулеленудің спектрлік құрамын анықтауға болады. Сабақта демонстрациялық эксперимент суретте көрсетілген ішінен ауасы сорылып алынған фотоэлемент арқылы жиналған қондырғының көмегімен көрсетіледі. Алдымен кернеудің белгілі мәніне қанығу тоғының болуын, артынан катодқа түсірілген жарықтың интенсивтілігіне байланысты тәуелділікті тағайындайды. Бұл фотоэффекттің бірінші заңы. Эксперименттің нәтижесін екі түрлі жарықтың интенсивтілігіне кернеудің тәуелділік графигі тұрғызылды. Суреттері міне мына жерде көрсетіліп тұр, назар аударып қарауыңызға болады. Одан кейін фотоэлементке белгілі жиіліктегі жарық түсіріп, потенциометрдің көмегімен фотоэлементті бекітіп және бекіту кезіндегі кернеуді өлшеу арқылы ұшып шыққан электрондардың максималды жылдамдығын анықтауға болады. Ол mv квадрат бөлінген 2-ге тең болды. Жарық сүзгіштерді ауыстыра отырып тәжірибеден жаңа мәліметтерді алып, оқушыларды ұшып шыққан электрондардың максимал жылдамдығы түскен жарықтың жиілігіне тәуелді, ал жарық интенсивтілігіне байланысыз екенін түсіндіру қажет. Бұл фотоэффектінің екінші заңы болды. Одан әрі фотоэффектінің бірінші заңын жарықтың толқындық қасиеті арқылы түсіндіруге болатын, ал екінші заңын жарықты электромагниттік теориясы бойынша түсіндіру нәтижесіз болғанын. Сондықтан да жаңа кванттық теорияның шыққанын оқушыларға түсіндірген жөн. Жаңа теорияның шығуына фотоэффект құбылысын түсіндіру қиындығы ғана емес, сонымен бірге жылулық сәулеленуді түсіндіруде 1900 жылы неміс физигі Планктың атында жарықты үздік-үздік белгілі бір мөлшерде жеке үлестермен, яғни порция, кванттармен шығарады деген болжамды да себеп болды. Осы идеяны 1905 жылы Эйнштейн әрі қарай дамытып, жарық квант түрінде шығарылатын, әрі жұтылатын және тарайтын тағайындады. Энергиясы е монохромат жарық ағыны n бөлшек кейінірек, яғни фотон деп аталады, ағыны болып табылды. Әрқайсының энергиясы h ньюға тең. Одан әрі Эйнштейн жарық түскен кезде фотон затпен өзара әрекеттесіп, оның атомдардағы электронға өз энергиясын береді. Энергия алған электрон металдан белгілі бір кинетик энергиямен ұшып шығады. Фотонның электронмен өзара әсерлесуін энергияның сақталу заңы негізінде мына теңдемен беруге болады. Яғни h ню тең болады а қосылған mv квадрат бөлінген 2-ге. Мұндағы h ню фотонның энергиясы, а электронның металдан шығу жұмысы mv квадрат бөлінген 2, ол электронның алған максимал кинетикалық энергиясы.
Осыдан кейін фото эффектінің экспериментте тағайындалған заңдарын кванттық теория тұрғысынан түсіндіреді. Қанығу фототогының шамасы жарықталынатын беттен 1 секунд уақытта ұшып шыққан электрондардың санына байланысты. Ал жарық интенсивтілігі әрбір секунд сайын келіп түскен фотонға тәуелді. Ал әрбір келіп түскен фотон тек бір ғана электронды ұшырып шығара алады. Сондықтан да қанығу фототогы жарық интенсивтілігіне тәуелді болады. Мұнда келіп түскен фотонның барлығы электронды ұшып шығармайтын ескерткен дұрыс. Мысалы, таза металға келіп түскен N фотон болса, одан NE электрон ұшып шықса, екеуінің қатынасы, яғни N-нің N электрон 1000-ға тең болады. Неге фотоэлектрондық кинетикалық энергиясы келіп түскен жарықтың жиілігіне байланысты, ал жарық интенсивтілігіне тәуелді еместігін фотоэффектінің екінші заңы түсіндіру қажет. Ал Эйнштейн теңдеуінен МВ квадрат бөлінген 2 тең H нью минус аға тең болады. Берілген зат үшін ашығу жұмысы тұрақты. Олай болса, фотондардың ең үлкен кинетикалық энергиясы келіп түскен жарық жиілігіне пропорционал болады. Одан ары фотоэффект құбылысы қандай жағдайда пайда болады? Фотоэффектінің қызыл шекарасы дегеніміз не? Электронды металдан кинетикалық энергия берместен ыршытып шығару үшін істелетін жұмыс қалай табуға болады? Оның мәні заттың тегіне байланысты ма деген осы сұрақтарды талдай отырып, әр зат үшін фотоэффектінің шектік толқын ұзындығы болатыны фотоэффектінің үшінші заңын түсіндіру керек. Сонымен Эйнштейн теңдеуі сыртқы фотоэффектінің барлық заңдылықтарын кванттық теория тұрғысынан түсіндіреді. Эйнштейн теңдеуінен H Планк тұрақтысында анықтауға болады. Эксперимент арқылы ашығу жұмысын және фотоэлектрондардың максимал кинетикалық энергиясын өлшеп, H-тың мәнін есептегенде, яғни ол 6,63 10-ның минус 34 дәрежесі джоуль көбейтілген секунд болған. Бұл мән мүлдем басқа жылулық сәуле шығаруды қарастырғанда алынған еді. Түрлі әдістер арқылы есептеген Планк тұрақтысының мәнінің бір-біріне сай келуі, жарықтың шығарылуы және жұтылуының үздікті сипаты туралы болжамның дұрыстығының дәлелі болып табылады. Эйнштейн теңдеуін бекіту үшін электронның жылдамдығын, кинетикалық энергиясын, фотонның қызыл шекарасын, шығу жұмысын анықтауға берілген есептерді шығарту керек. Фотоэффект заңдарын оқытуды мына жоспар бойынша ұйымдастыруға болады. Фотоэффект құбылысын оқып үйрену 7 кезеңнен тұрады. Бірінші, фотоэффект құбылысымен таныстыру, Герцтің фотоэффект құбылысын ашуы. Екінші, Столетовтың фотоэффект құбылысын зерттеуі және оны экспериментте көрсету. Үшінші, фотоэффект заңдары оларды түсіндіру, яғни толқындық қасиеті бойынша түсіндіре алмауы. Төртінші, жарық кванттары туралы гипотеза, бұл жерде Эйнштейннің фотоэффектіге арналған теңдеуі. Бесінші, фотоэффект заңдарын кванттық теория заңы бойынша түсіндіру. Алтыншы, жарықтың кванттық теориясы. Жетінші, вакуумдық және шала өткізгішті фотоэлементтер, олардың техникада қолданылуы. Осымен бүгінгі біздің дәрісіміз бойынша бақылау сұрақтары берілген, соған тоқталып өтейік. Бірінші, кванттық физика бөлімінің маңызы қандай? Екінші сұрағымыз, кванттық физика бөлімінің оқытудың ерекшеліктері қандай? Үшінші, сыртқы фотоэффект дегеніміз не? Ішкі фотоэффект дегеніміз не? Фотоэффект қызыл шекарасы дегеніміз не? Фотоэффект құбылысын оқып үйрену неше кезеңнен тұрады? Және де пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген мына жерде. Назарларыңызға рахмет. Осымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Жақсы, сау болып тұрыңыздар.